Білім және ғылым министрлігі сондай-ақ анасы үйден қуып шыққан бүлдіршінге қатысты да пікір білдірді. Айта өтейік, бүгін әлеуметтік желіде суықта киімсіз бүрсіп отырған қыз баланың суреті қызу талқыға түсті. Қамқоршылық қызметінің мамандары оның үйіне барып жағдаймен танысқан. Себеп салдары анықталу үстінде. Егер ата-анасының кінәсі дәлелденсе, заң бойынша шара қолданылады. Ал Ақмола облысында бүлдіршіндерге қатыгездік танытқан балабақша қызметкерінің әрекетіне қатысты іс қозғалды. Тәрбиеші балаларды тыныштандыру үшін оларды жұлқылап сүйреген. Оның бұл әрекеті бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Осылайша топқа жауапты екі тәрбиеші жұмыстан қуылды.